сәлем достар WebMoney-ден ақша алып үйренеміз телефон арқылы үйренеміз веб руға кіреміз сосын мына мынау менде әзірше кедергі жасап тұр сондықтан мен вывести дегенді басамын вывести басқаннан кейін міне осы жерде мен осыны басамын мынау әзірше ә, былай айтқан көп ресей елдеріне бізге өте ыңғайлысы осылай жасаймыз міне ә, мына жерге басамыз мына сосын кошелектыңүс нөмірдің үстіне басамыз сіз кірдік делік яғни өз ә, интернет кошелегіңізге кірдіңіз ол үшін телефон нөміріңіз тіркеген қосып тұру керек соған активация келеді кірдіңіз вебмаnни кипер лайтқа разрешить басасыз яғни веб рұқсат бересіз өзіңіз местоположение ол сізге бірдеме жібереді керек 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 заттарды иә енді рубльді теңгеге айналдырамыз мына басамыз мына екі ортасын басамыз міне мына көріп отырсыздар мен сізге қазір тағы да бір кішкентай жазу екен өзі міне осыны басамыз сосын иә обмен жасаймыз теңгеге омр деген WMR мен өз айта берейін достар обмен деген басамыз біздің теңгеге я хочу продать ө, бір ұнамағаны маған бұл жерде вебмани өзінің комиссиясын алады маған сол ұнамағаны бізде қан, бізде қан, қанша бар 13800 үш мың дейді міне я хочу продать деуге болады немесе купить етуге болады енді біз ауыстырып жатырмық обмен жасап жатырық оған максимальныйсын жазуға болады немесе осыдан асып кетпеңіз астында максимальный деп тұр көріп отырсыздар алты жүз тоқсан дейміз м он үш мың алты жүз тоқсан негізінде сегіз жүз көріп отырсыздар вебмани ішінде ақша қала, қалу керек деп тұр рубль нөл болып қалмау керек деп тұр veb өзінің политикасы сондай міне он үш мың алты жүз тоқсан жаздым максимально аударамын теңгеге аударамын обмен деймін болды бәрін айтып отыр міне на кошелек бәрін өзі көрсетіп тұр сумма вы заплатите деп тұр міне он комиссиясын қараңыздаршы бес жүз алты жүздей комиссия алады міне көріп отырсыздар вы получите жетпіс мың теңгеге айналдырғанда Әлді өзгеруі мүмкін дейді алдағы уақытта иә обменять басамыз келістік ә, картинкада жазуды жазамыз 22 831 дегенді далее басамыз күтеміз ә, операция прошла пра успешно дейді транзакция аха ығыстырып жібердім жанына болды енді кипрге кіріп көрейік ә, Әм иә ақша түсті деген сияқты бір андай ә, шахмат ә, шахмат сияқты жазу ә, шығады қазір енді кошелькиге кіреміз кошеликке кіргеннен кейін міне теңге бәрін қарап аламыз Қым, мен айтып едім бана рубль айтты көрді көрдіңіз ғой рубль вебмани мани қалсын дедім ішінде бірақ вебмани оның қалған ақшасын барлығын өзіне алып алды ә, комиссиясы ретінде көрдіңіздер ма веб маниде қандай комиссиясы өте жоғары сондай маған веб сол жері у вас одна операция дейді иә осындай уведомление қойып қойғанмын енді бізге вебмани точка кзке кіреміз міне вебмани вебмани точка кіреміз вход басамыз осы жерге паролімізді жазамыз иә yeah, осындай сайт ашылады вход басамыз вход басқаннан кейін өз телефон номеріңіз логин мен парольін жазасыздар телефон нөміріңізге активация келеді сіз сіз емес екенін тексереді қауіпсіздік ретінде вывести деген осыны басамыз міне вывести даб мк дейді бұл вывести банковский переводом на счет дейміз міне екі күннен кейін ақша түседі бір минусы маған сол ұнамағаны добавить шаблон дейсіздер добавить шаблон дегеннен кейін название шаблон жазып кетесіздер Банктың атын атын жазуға болады шаблон наименование получатель деген банкоматтың алдыңғы аты жөніңізді ағылшынша әріппен жазасыздар сәйкес болу керек банкоматпен иин получатель деген удостоверениеңіздің иин жазасыздар номер расчетник ibn деген егер сіздерде ibn болмаса онда банкке онас, телефон соғасыздар мысалы нұрбанк форте болсын сосын өз ibnіңізді айтады ол негізінде банктен договор қағаз алып жатқанда ib жазылады бірақ ол болмаса немесе жоғалып кетсе онда банкке қысқа нөмірге телефон шаласыздар ол қалай қысқа нөмірге қалай шалады десеңіздер қазір мен бүйтіп кетейін вкладка басам новый вкладка дейсіздер сосын осы жерге банкті жазасыздар мысалы халық банк телефон дейсіздер немесе форте банк телефон деп мысалы контакты дейсіздер сосын телефон қысқа нөмірі шығады тегін қысқа нөміріне соғыңыздар алматының домашкисіне соғып қоймаңыздар өзінің төрт цифрлық қысқа нөмірі бар соларға барлығын соғу тегін сосын айтасыздар маған ibn Ай номер керек дейді ол сізге айтады алдыңғы 16 алты айтыңыз дейді банкомат карточкаңыздағы кейбіреуі тек алдыңғы төрт цифра мен соңғы төрт цифраны айтыңыз дейді сосын айтамыз дейді осы ibnнің бір жақсы өте ыңғайлы номер расчета ibn жаздық название банкінде қателесіп кетпеңіздер название банкіге кәдімгі форте банк деп ағылызша жазасыздар халық банк деп тұрса кәдімгі өзі халық ә, банк деп жазасыздар яғни қате болмау керек банк қалай аталады дәл солай жазылу керек сосын продолжить дейсіздер шамамен бір бір күн тәуліктің ішінде тексереді обработкаде тұрады яғни veb mаney компаниясының адамдары тексереді мана қалай ол сәйкес пе удостоверениеңызға ә, сәйкес болу керек аты жөніңізге сосын ә, банкоматыңызға сәйкес пе барлығын тексереді ә, сәйкес болғаннан кейін сізге ақшаны сізде ә, осылай тұрады міне осылай осылай болып тұрады сосын осы жерге вывестиге вывестиге ә, басамыз сосын вывести осыны басамыз тексеріп болғаннан кейін бәрі жақсы болғаннан кейін отклоненн болса сіздер отклоненны қатені дұрыстаңыз деп шығады яғни yani, бір қатесін дұрыстаңыз немесе бір нөмер дұрыс емес дей сондықтан барлығын тексеріп алыңыз барлығын қарап алыңыз сосын барып жазаңыз енді бізде бана қанша ақша бар жетпіс көріп кетейік көріп кетейік қазір бізде қанша ақша бар яғни бәрін ә, қарап алу үшін осы жерге басамыз осы жерге басамын номердің үстіне сосын қанша ақша лай в mа лайтқа кіреді міне теңге жетпіс жетпіс бір мың дейді жетпіс бір мың қараңыз бұл web тағы да өзінің бір айттым бана бір ішінде ақша қалу керек деген сондықтан ішіне барынша бес жүзден жоғары теңге қалдырыңыздар бұл web өзінің политикасы а то сіздерде недостаточно балансы деп бермейді сондықтан соны еске алып кетіңіздер келесі бағана веb точка кіреміз міне осы жерге одан кейін ввыдить сумму для вывода бізде жетпіс бір мың деп тұр иә жетпіс мың болса онда жетпіс жетпіс теңге дейміз иә жетпіс мың жетпіс мың бес дейміз иә ақша қалу керек тіпті алпыс тоғыз мың келеді иә бір жаманы көріп отырсыздар бұл енді переводқа да тағы да комиссия бар сондықтан соны еске салып кетейік жетпіс мың алты жүз үшін себебі сумма банковский перевод алпыс тоғыз емес кәдімгі жетпіс мың түсетіндей қылдырдым барлығын тексереміз иә бұл тексеріп керек емес данные для вывода себебі ә, веб маnи компаниясы одобрение берсе болды қосымша тағы да комиссиялармен танысуға тағы да дегенде не үшін жетпіс мың неге оның барлығын қалай алып жатыр десеңіз міне нөл бес тағыны тағы не жүз басыма айналдырғым келген жоқ жалпыыай төрт жүз үш алады сөйтіп егер мати... ә, калькулятормен ә, ә, бәрін есептеуге болады продолжить басамыз болды иә тағы да тексеруге болады жетпіс мыңес комиссия міне кәдімгі көрсетеді бір жақсы қанша комиссия қалай неге комиссия не қай жерден комиссия алып жатыр деп продолжить басамыз таныс болғаннан кейін болды телефон номеріміз қосылып тұруы керек телефон номерімізге ә, код келеді код келгеннен кейін код келді қарап жіберейік қандай код екен иә телефон номер алты жүз алпыс жиырма төрт алты жүз алпыс жиырма төрт алты жүз алпыс жиырма кетпеңдер платеж подтверждаю болды күтеміз болды оплата выполнена дейді ішінде менде ақша қалды қарап жіберейік обновление жасап жіберейік қанша қалды екен менде иә тағы да транзакция ішінде менде он бір теңге қалды иә кейде бес теңге қалсын деп міндетті түрде веб айтады қалсын қалсын ақша бұл жерде енді он бір теңге сондықтан қараңыздар ішінде бір түбі сол төрт жүз бес жүз жақсы яғни аяқ астынан проблема болып қалмау үшін ал менде осыған дейін бір төрт жүз бес жүз қалсын деп веб қоймады недостаточно недостаточно деп неге недостаточно десем осылай жасап көрейінші дегенде шықты болды обработкаде бұл шамамен енді екі күнде түсе екі күннен кейін бәрібір сол түсіп. мысалы бүгін жұмыс күні болса четверг пятница пятница кешке сағат жетіден кейін түсіп қалуы мүмкін алматы уақыты бойынша немесе бірінші күнге амал жоқ қалады себебі сенбі жексенбі олар демалады мына сайтты жаттап алыңыздар веб телефон номеріңіз қосылып тұру керек логин пароль оның барлығын білу керексіздер сіздермен болған біліп жүремін біліп жүремінге жазыламыз лайк басамыз достар өтініш сіздерден осы видеоны таратуға болады егер біреулерде сұрақ туындаса